колесо баланса туралы айтатын боламын. Колесо балансаның не үшін қажеттілігін ең бірінші айтып өтейін. Адамның өмірінде колесо баланса болмайтын болса, 8 этап бірге жұмыс жасамайтын болса, адамның потенциалы ашылмайды, адамның ерік-жігері болмайды. Одан бөлек адамдар қарызға кіре бастайды. Негізі қарыз деген теманы өте үлкен ауқымды тема. Мен ол туралы сабақтарым бар, алдағы уақытта көретін боласыздар. Енді қараңыз, адамның потенциалы ашылмаған кезде, потенциалын дұрыс қолданбаған кезде, ол міндетті түрде қарызға кіретін болады. Потенциалды ашудың ең бірінші формуласының бірі ол колесо балансамен өмір сүру. Яғни қазір мен сіздерге сұрақ қоямын, сол сұрақтар қойылған кезде 0-дан 10-ға дейін балл беріңіз. Бірінші, денсаулығыңызға қанша балл беретін едіңіз? Жақсы. Мүмкін біреуіңізде 10 болар, мүмкін біреуіңізде 2 болар, мүмкін біреуіңізде 5 болар, иә? Маңызды емес. Бірақ 10 болу үшін не істер едіңіз? Осы сұраққа толық жазыңыз. Мысалы, хоббимен айналысатын едім, йогамен айналысар едім деген секілді жауаптар шығуы мүмкін. Мысалға, йогамен айналысар едім, денсаулығыма көңіл бөлер едім деген секілді шығатын болса, көп адамдар ойлайды, мен денсаулығыма қай кезде қараймын, ақшам болған кезде қараймын дейді. Бұл өтірік. Яғни ақша болған кезде емес, сен қазір бірінші денсаулығына қарап бастауың керексің. Яғни жылы суыңды ішіп бастауың керексің. Күнделікті азанда тұрып, 10 минуттық жаттығуыңды жасауың керексің. Одан бөлек қазір ютубта да барлық восточный танцы болсын, барлық сфералар бар. Мысалы, йога болсын, барлығы бар, иә. Сол арнайы жаттығуларды жасап, өзіңіздің өміріңізге, өзіңіздің денсаулығыңызға көңіл бөліңіз. Себебі энергия қай кезде болмайды? Денсаулыққа көңіл болмаған кезде. Ал энергия ол ақша. Бізде энергия болмайтын болса, біз ақша таба алмаймыз. Яғни біздің қазіргі жасап жатқан этаптарымыз, біздің алып жатқан білімдеріміз, барлығы комбинировать етілген түрде бізге ақша келу үшін міндетті түрде денсаулыққа қарауымыз керекпіз. Мен бады сатып аламын деген секілді позициялар болуы мүмкін. Мен сізге айтайын, мысалы, мен бады сатып алуыма ақша керек деген секілді ойлар ойлауыңыз мүмкін. Әрине, железо деген секілді жақсы бадылар, Т3 деген секілді бадылар міндетті түрде керек, бірақ өте көп бады алуды кеңес бермеймін. Сондықтан да ақша жоқ кезде де бірінші денсаулығымызға қарап бастаймыз, кейінге қалдырмаймыз. Біздің энергиямызды алатын нәрсе ол кейінге қалдыру. Енді келесі, мансап жұмыс. Өзіңіздің карьераңызға қанша балл бересіз? Жақсы. 10 балл болу үшін не істер едіңіз? Мүмкін оның ішінде өзімнің жеке брендімді қалыптастырамын, осы сабақтар толық қараймын деген секілді жауаптар шыққан шығар. Міндетті түрде осы сабақтарға зейін қойып қараңыз, себебі бұл тек қана жай теориялық сабақтар емес, бұл сабақтарда практика бар, тұлғалық түрде дамудың, өсудің нақты қадамдары берілген. Сондықтан да осы сабақтардың барлығын практика жүзінде қолданыңыз. Келесі, қаржыға қанша балл берер едіңіз? Жақсы. 10 балл болу үшін не істер едіңіз? Осыны қасына жазасыз ғой? Білмеймін, кез келген жауап шығуы мүмкін. Соны тез арада жасауға әрекет етіңіз. Біздің энергиямызды жасалмай тұрған нәрселер алады. Қараңыз, осы 10 болу үшін жасаймын дедіңіз ғой, мысалға, денсаулығыма көңіл бөлемін, йогамен айналысамын деген секілді жаздыңыз ғой. Қашан бастайсыз? Бір аптада, бүгін, бір ай ішінде уақытын жазасыз қасына. Егер ұнамайтын істер болатын болса, оны делегировать етесіз. Басқа біреуге тапсырасыз. Жақсы. Енді отбасы. Отбасыға балаңызбен қарым-қатынасыңыз, туысыңызбен қарым-қатынасыңыз, жолдасыңызбен қарым-қатынасыңыз барлығы кіреді. Қанша балл берер едіңіз? Дәл осы сұрақтардың жауабын сіз группаға жіберуіңізге болады. Соған байланысты мен разбор жасап беремін. Себебі адамның ішкі сезімдері, ішкі жан күйі тыныш болмаған кезде, баланста болмаған кезде табыс табуы қиындай түседі. Мысалы, біреуде отношения дұрыс емес болуы мүмкін, соны біз балансировать етіп қалыпқа келтірудің формулаларын беретін боламыз. Келесі, достар. Достармен жиі кездесіп тұрасыз ба? Достарыңызға қанша балл берер едіңіз? Мүмкін біреулерде жақсы шығар, біреулерде нашар шығар, мүлдем досым жоқ деген адамдар да болады бізде.
Сондай кісілерге айтамын, досты өзіміз құрамыз. Яғни өзіміздің қаламызда өзімізбен бірге дамиын деп жүрген қыздардың ортасын құрыңыз деп айтқым келеді. Одан бөлек тосыңыз, танысыңыз, бөлеңіз, мысалы әпкеңіз, ініңіз деген секілді бар, иә, солармен де дос ретінде араласыңыз. Мүмкін шәкірттеріңіз бар деген секілді. Не болмаса біздің ортаға қосылсаңыздар болады. Жеке даму. Өзіңіздің дамуыңызға қанша балл бересіз? Өзіңіздің кітап оқуыңыз, өзіңіздің хоббиларыңызды, өзіңіздің біліміңізге, яғни өзіңіздің тұлға ретіңізде дамуыңызға қанша балл бересіз? Жақсы. 10 балл болу үшін не істер едіңіз? Келесі, қаншалықты жиі демаласыз? Қаншалықты өзіңіздің хоббиларыңызбен айналысасыз? Кейбір кісілер өзінің хоббиларын да білмейді. Сізге не ұнайды? Біреуге саяхаттаған ұнар, біреуге кеше мысалы қынамен сурет салған ұнайды деді бір кісі. Біреу тауға барғанды ұнатады. Сіз өзіңіздің хоббиіңізді білуіңіз керексіз. Яғни сіз шаршаған кезде, энергияңыз төмен түскен кезде сол хоббиіңізді жасау арқылы сіз энергия толтыратын боласыз. Өзіңіздің мотивацияңызға сол хоббиді қоюыңыз керексіз. Яғни мен 3 миллион теңге табамын, 3 миллион тапқаннан кейін мен осы саяхатты саған сыйлаймын деген секілді. Демалыс пен хоббиға қанша балл бересіз? 10 балл болу үшін не істер едіңіз? Мысалға кеше бір кісі келді бізге, мүлдем демалмайды екен. 24-те 7 жұмыс жасайды, суббота воскресенье демалмайды. Қыздар, қарызы 18 миллион. Себебі өзіне қарыз. Көрдіңіздер ма? Қарыз деген өте үлкен актуальный тема, оған тоқталатын боламыз. Демалыс дұрыс болмаған кезде де біз қарызға кіре бастаймыз. Яғни суббота воскресенье күні ештеңе планировать етпеңіз, бала-шағаға көңіл бөліңіз, өзіңіздің дене ақысын беріңіз. Одан бөлек қалап жасағыңыз келіп жүрген нәрселер жасаңыз, туыстарыңызбен араласыңыз. Осы суббота воскресенье күні мүлдем ешкімге связьға шықпаймын деген секілді позицияны қойыңыз. Мысалға, менде суббота воскресенье күні ана жақта тау қопарылып жатса да мен ответ бермеймін. Одан кейін сағат 10-нан кейін менде мүлдем жауап бермеймін. Тура солай жұмысты жұмыс, үйді үй ретінде қоюыңыз керексіз. Бізде правила бар. Негізі біз көп жағдайда 7-ден кейін жауап бермейміз. 7-ден кейін біз соткаға қатты үгілмейміз. 7-ге дейін жұмысымызды бәрін бітіреміз, 7-ден кейін бала-шағаның несін береміз, ақысын береміз. Бір балаңыздың өзіне 15 минут, жарты сағат көңіл бөліп, внимание беріп тастайтын болсаңыз, балаңыз сіздің агрессивті болмайды. Балаңыз сіздің қайта-қайта келіп ашуыңызға тимейтін болады. Оған внимание жетпегеннен кейін ол солай сізге қайта-қайта келіп внимание сұрайды. Сондықтан да жаңа отбасы деген категорияда балама көңіл бөле алмай жүрмін деген, балама көп внимание беруім керекпін, саяхаттатуым керекпін, игровойға апаруым керекпін, киім алып беруім керекпін деген позиция керек емес. Балаға тек қана внимание жеткілікті. Жарты сағат бар көңіліңізді бөліңіз, соткаңызды қойып қойыңызды сөйлесіңіз, бірге ойнаңыз, сол позицияда жұмыс жасаңыз. Енді қараңыз, 7-ге дейін үлгеруге барлық нәрсеге болады, жұмысты жүйелеп тастайтын болсаңыз. Сондықтан да демалысты да дұрыс демалуымыз қажет. 3 айда бір рет өзіңізге демалыс жариялаңыз. Келесі рухани. Бұл жерде Аллахпен байланыс. Бұл намаз оқу емес. Мен айтамын, қай балдарың төмен болса да рухани 10 балл болсын. Себебі Аллахпен байланысыңызды үнемі ұстап отырыңыз, үнемі Аллаға дұға етіңіз. Аллах тағала сіздің күре тамырыңыздан да жақын. Сондықтан да барлық проблемаңызды прямо Аллахқа, қуанышыңызды Аллахқа, шүкіршілігіңізді Аллахқа айтып отырыңыз. Енді көрдіңіз бе, осы колесо балансаны сізде дұрыс болатын болса, сіздің дамуыңыз дұрыс болады. Осы колесо балансаны өмірде, контентте көрсетуіңіз керексіз. Себебі сіз колесо балансаны өміріңізде қолданып көрсеткен кезде сіздің услугаңызды, обучениеңізді алатын адамдар келеді. Себебі біреуінің болмасын біреуінің колесо балансасы төмен тұрады, қаржыдан төмен тұрады. Мысалы, көп адамдар ойлайды ғой, мен ақша табуым үшін ғана жұмыс жасаймын деп. Жоқ, кейбіреулер ойлайды, мен ақша тапсам, балама керемет нәрселер алып беремін. Ақша тапсам, жаңағыдай саяхаттаймын деген секілді. Ақша тапсам, ертең күні мен 100% демаламын деген секілді. Жоқ, олар колесо балансын дұрыс білмегеннен кейін ақшаға ғана бәрін тіреп қойып жатыр. На самом деле ақша емес барлық нәрсені шешетін. Ең бастысы осы колесо балансын дұрыс орнатуымыз өмірімізге. Дұрыс орната отырып, соны контент форматында көрсетуіміз керекпіз. Сізде ол барлығы полноценный гармонияда екенін елдер көрген кезде, сол этапты маған берші деп келіп, курсыңызды, услугаңызды алатын адамдар келетін болады. Бүгінгі сабақ түсінікті болды деген ойдамын. Келесі сабақта кездескенше.